Өрнек ауыл бұқаралар жинында өнерлі ынсалар жүді көп. Әсіресе олардың ішінде апуайы саз кесекті кереклі әмзарур бұйымға айландыратығын гүлалшы, яғни тандыршы Рашид аға да бар. Ол ынсан менен жақыннан танысу мақсетінде ізлегенімізде шәкіртілері менен қызғын жұмыс басында ұшыраттық. Бұл кәсіпті 1986 жыл өзім мұстақылар өште жұмысты басладым. Қазір 34 жыл болды. Осы кәсіптің арқасынан елге халыққа танылдым, көп шәкіртлер даярладым. Біз соғып отқан тандырды хаттегі Қазақстан, Россия мемлекеттер алып кетіп жатыр соғыларға. Хаттегі Мубади, Наманган соғылардан келіп заказ беріп, сонда тандырларым соғып беріп жатыр халқымызға. Өз жұмысымды басылғаныма 34 жыл болды деп атырсыз. Әлбетте бұл дәуір аралығында міне көріп куәсі болып атырпыз. Қаншадан қанша шәкіртлеріңіз бірге істеп атырпты. Бұдан басқа да шәкіртлер даярлаған шығарсыз. Сол тикарда ұстазлық дәрежесіне де ерістіңіз. Шәкірт ұстаздан алық болмаса, шәкірт есепланбайды деген. Өзіңізден алық озған шәкіртлеріңіз де бар ма? Шәкіртлерімнен көңілім тоқ. Осы жұмысымның дауымысы собалар. Шәкіртлеріме мақтанаман, мақтанышлыман. Менден де артық істеген жұмыслары. Рахмет Рашидаға, инсан өмірінде халық алғысын алғаннан артық сауап іс жоқ дейді. Халқымыз дастырханын толтырып, қарнымызды тойдыруда, һәм порсылдаған налларымызды жетістіруде үлесі үлкен тандырларымызды ислеп шығаруда, соғуда талмас күш қайрат тілейміз. Жұмысларыңызда табыслар болсын. Рахмет. Сәубетіміз дауамында қаһарманымыз сөзім менен емес, ісім менен кәсібім сырларын тарифлейін. Себебі сөзге онша жоқпан дейді кемтарлық етіп. Хақиқатында да инсанның қолы гүл, һәм белгілі бір дәрежеде қабілет берілгенлігін аңлайсаң. Сен құдірет дәрегі, бақыт мәкәні жана-жан Өзбекстаным. Осы сүренменен аталған биылғы қарайсызлігіміздің 29 жылдығы Қоңырат районындағы Өрнек ауыл бұқаралар жинаймағы үшін үлкен араважланулар, һәм жетістіктер менен басланып жатыр. Алдылары электр энергиясынан машқала болып келген аймаққа жақында тарау уәкілдері тарапынан жаңадан екі трансформатор құрылып, ескі ағаш бағаналары темір-бетон бағаналарына өзгертілді. Жаңа сымлар тартылды. Аймақ халқы бұндан жүда қуанышты. Һәм бұндан басқа да жаңа өзгерістер, һәм жаңа алауларға куә болмақта. Аймағымызда 856 қожалық жасайды. Сонан ахалы санымыз 4356 ахалы санымыз бар. Ауыл бұқаралар жиын аймағында үш ауыл, Өрнек ауылы, Қытай ауылы, һәмде сабырлы ел ауылары бар. Міне биыл мұстақылдығымыздың 29 жылдығы алдынан ауылымызға міне құс хабарлар келіп, мінекей светімізді мінекей столбыларын тазадан орнатылып жатырыпты. Ескі бұрынғы тозып неше жылдардан бері тұрған столбылардың орнына жаңадан таза столбыларды тартып жатырыпты. Тазадан изоляционный мінекей сымдарымызды тартып беріп жатырыпты. Биылғы жылы Өрнек ауыл бұқаралар жиыны мінекей абат қышлақ, абат қышлақ дәстүріне кіргізілді. Міне басылма жұмыстары басланып кетті. Қуанышымыз бұдан. Аймағымызда тәдбіркерлер бар. Азық-уақыт дүкендері бар. Базарға шығып тәдбіркерлік қылатындары бар. Өзін өзі банк қылғандары бар. Шаруашылық сақтап тәдбіркерлікпен білім шұғылданып жатқандар бар. Өнер мәдениетлеріміздің бар. Олар өздерінің шәкірт даярлап жатырыпты. Әлбетте бұлар өзімен тұрмай өзіне шаңырағына, мемлекетімізге, халыққа да өз қызметлерін көрсетіп жатырды. Дұрыс, ауыл бұқаралар жиыны жылдан жылға толысып, халық саны да көбеймекте. Әсіресе пандемия себеп орнатылған карантин жағдайында бұқаралардың жақын жерден сауда орынларына, сондай-ақ сапалы һәм базар бағасындағы азық-ауқат өнімлеріне талабы артты. Бұны терең аңлаған Арано алдын үйінде шұғылданып келген өнеріне қосымша етіп, сауда дүканын ашты. Яғни істілермен атанды. Рана апа, міне сәубетіміз дауамында балалықтағы қызығушылығым ісмерлікке басылады деп атырсыз. Бұл жұмыспен қашаннан бастап шұғылданып атырсыз? Хақиқатында да жасылығымнан пысырыққа неге қызығатын едім. Үйімізде отырып, әртүрлі пысырықлар, бұйыртма алып үйден ішлеп отырдым. Биылғы жылы елімізде пандемия себепті аймағымызды азық-ауқатпенен, нан мақсулатларыменен тәминлеу зәрурлігі болды. Сол себепті аймағымыздан азық-ауқат дүканын аштым. Шы дүканымыздың ішінде өзіміздің қолдан ішлеп нан мақсулатлары, пәтір, самса, буханкы нан істеп шығарып жатырмыз.
Екі қызды жұмысмен тәмелеп қойыппан бекарнеға. Оларға да өзім білгелерімді үйретіп, сөз жұмысалып барып атырмыз, халқаннан мақсулатларын жеткізіп беріп тұрпыз. Бүгін біз Қоңырат районындағы Өрнек ауылында жасаушылардың төрттен бірі мысалында таныстыра алдық. Әлбетте өз өнерлерін елде рауашландыруды мақсат еткен бұндай қолы гүл шебер өнер иелері мемлекетіміздің экономикасын жоғарылатуда қосып отырған үлесі салмақлы.